Облыс әкімінің жұмыс сапары бүгін Қазалы ауданында жалғасып жатыр. Нұрлыбек Нәлібаев алдымен тұрғындармен кездесіп, мәселесіне құлақ түрді. Бірқатар әлеуметтік нысанның ашылуына қатысты. Аудандағы өзекті мәселенің бірі тұрғындарды баспанамен қамту. Осы мақсатта биыл 50 пәтерлі 25 үй бой көтерді. Құрылысы толықтай аяқталған тұрғын үйлер бүгін кезекте тұрған әлеуметтік осал топтағы отбасыларға берілді. Облыс әкімі мұнан соң Жанқожа Батыр ауылында жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында салынатын 300 орындық мектептің іргетасын қалау рәсіміне қатысты. Айта кетсек, облыста жайлы мектеп жобасымен 12 300 орындық 21 білім ошағы салынады.